вирус ауа райын талғай ма? Мәселен, күннің қатты ыстық болып кетсе, жаңағы жойылып кетеді деген сияқты болжамдар бар ғой, бұлар қаншалықты дұрыс? Жалпы вирустарды біз көбіне қай кезде күтеміз? Көктемде, күзде дейміз, иә? Жаңағы ауа райының өте қатты суық емес, болмаса қатты ыстық емес, аумалы төкпіл кезде бұл вирустар өте жаңа бас көтереді дейміз. Ал енді бұл вирустың тағы бір ерекшелігі де шығар. Бұл жаңағы біздің байқағанымыздай. Негіз айта кететін мәселе, бұл вирус толығынан әлі тексерілмеген, әлі ғалымдардың жаңағы жұмыстары толық емес, бір жаңа вирус болып тұр ғой, және мутантты дейді. Сондықтан бұған бәлен түгендеп айту қиын тұжырым бір жерден оқып. Болмаса өзіміздің практикамыздан байқағанда, өздеріңіз қарап отырған күн суықта да мысалы, жаңа жаз келсе, күн ыссыса кетеді ау деп үміттендік көп адамдар. Тіпті дәрігерлер де солай ойладық, бірақ өкінішке орай күн ыссығанына қараған жоқ, бұл вирус өзінің өршуіменен тіпті жоғары жүріп жатыр. Соған қарағанда менің өзім жеке ойым, ол вирус ауа райын талғамайды.